Өткенді білмей, болашақты болжау мүмкін емес. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың осы сөзін басшылыққа алған профессор, тарихшы Қаржаубай Сартқожаұлының екі монографиялық еңбегі жарық көрді. Архон мұралары және байырғы түрік жазуының зерттелуі деп аталатын еңбектерге осыдан 2000 жыл бұрынғы көк түріктердің өсиеті, дәстүр салтын қамтыған тарихи жазбалар енген. Оны жазуға автор 30 жылға жуық уақытын жұмсаған. Жалпы Қаржаубай Сартқожаұлы әлемнің 10-ға жуық тілінде 9 монографиялық 150-ден астам ғылыми еңбекті жазған. Мұны еңбектерге сол көне түркі бітік жазуының алфавитінің шығутегі. Сосын кейін көне түркі тілінің системасы, жүйесі. Осы мәселені енгіздім. Мен осыны көне түріктердің, біздің ата-бабаларымыздың рухани байлығы әлем өркениетіне қосылған үлкен бір дүние екенін көрсету үшін жағаласып келе жатырмын.